Шілде айынан бастап 7-20-25 тұрғын үй бағдарламасы іске аса бастады. Бір аптада бағдарлама аясында 7 қазақстандық ипотекалық несие алып үлгерген. Қол жетінді бағамен баспана алуға ниетті 3000 тұрғын екінші деңгейлі банктерге өтініш берген. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте мәлім болды. Әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктерін беретін бірегей бағдарлама президенттің 5 әлеуметтік бастамасының бірі. 7-20-25 бағдарламасына қатысушының табысы мен төлем қабілеті басты назарға алынады. Тағы бір ерекшелік отбасы мүшелерінің бірінде баспана болса да ипотека алуға өтініш бере алады. Шілде айынан бастап 7 қазақстандық несие алып үлгерген. Олардың біреуі Оралдағы. Айта кету керек, берілетін несиенің шекті көлемі 15 миллион теңге. Елбасының тапсырмасына сәйкес бұл бағдарламаға 5 жылда 1 триллион теңге несие берілетін болады. Еліміздің барлық өңірін қамтитын болады. Механизмі қиын емес. Банктер халыққа несие береді, ал баспана компаниясы ол несиені банктен сатып алады. Бұл халыққа да банктерге де тиімді. Сондықтан жаңа ашылып жатқан бағдарлама 7-20-25 барлығына қолайлы болады. Жаңа бағдарлама шеңберінде 7 қаржы институты мен атап айтсақ Халық банкі, Банк Центр Кредит, Цеснабанк, Тұрғын үй жинақ банкі, АТФ, Еуразиялық банк және РБК банкімен келісімшартқа қол қойылған. Алдағы уақытта тағы 2 екінші деңгейлі Сбербанк, Форте банктермен келісімге қол қойылады. Бүгінде 3000 адам қаржылық ұйымдардан осы бағдарлама бойынша кеңес алып өтініш берген. Тұрғындар бағдарламаға қатысты кез келген сауалын ұлттық банктің сайтына жолдай алады. Мамандар электронды түрде жауап береді. Айта кету керек, 7-20-25 бағдарламасына өңір жұртшылығы ерекше қызығушылық танытып отыр. Сондықтан барлық қаржылық ұйымдарда тұрғындарға арнайы кеңесшілер көмек көрсетеді. Гүлдена Юпова, Нұрлан Идиров, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.